Birinci беру. Ата-анасы баласы балалы болғаннан кейін енді өз күндерін өздері көре алады деген сенімге келіп отау тігіп бөлек шығарады. Сонда малынан мал, мүлкінен мүлік бөліп береді. Ыдыс-аяқ сыйлайды. Оған келіннің төркінінен келген дүниесі қосылып, жас шұбайлар жеке шаңырақ болып шыға келеді. Мұны енші беру деп атайды. Ата-анасы қайтыс болса, олардың малы мен дүние мүлкі қалған ағасы інісіне енші бас беруге тиіс.